Кыргыз парламенты премьер-министр қызметіне ұсынылған Сооронбай Жээнбековтің кандидатурасын мақұлдады. Сөйтіп елде жаңа үкімет басшысы тағайындалды. Бұған дейін Сооронбай Жээнбеков президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары болып қызмет еткен. Енді ол министрлер кабинетін сол қалпында қалдырып, тек бірінші орынбасары мен транспорт және коммуникация министрін тағайындамақ. Естеріңізге сала кетейік, Қырғызстанның бұрынғы премьер-министрі Ыстықкөл демалыс аймағындағы жолдауынан кейін отставкаға кеткен еді. Ал оның орнын басқан Сооронбай Жээнбеков мемлекет дамуына арналған өз бағдарламасын таныстырып үлгерді.